Досым естіліп тұр? Иә? Иә, естіліп тұр. Ғабит Мүсірепов. Ғабит Мүсіреповке байланысты негізгі көп келетін тақырып та сол ғой негізі. Оның әңгімелері, себебі бұл кісіде роман аса көп емес. Сол үшін әңгімелері қатты ұзақ болмағандықтан бір оқып шықсаңыздар артық етпейді. Әрқашанда өз халқымен бірге қуанып, бірге толғанады. Әр оқиғаның мән мазмұнын шеберлік құдіретімен оқушының көкейіне ұялатуға тырысты дейді Омар. Ғабит Мүсірепов, енді жалпы Зейнолла Қабдоловты өте жақсы білесіздер. Ол ерекше пікірлерімен танымал ғой. Мысалы, Мүсірепов Махамбет Өтемісұлыға байланысты қандай сөзі бар еді? Пікірі, біз оны өттік. Қасиеттің символы, қасіреттің синонимі, сондай бір. Өмірдегі пікірі бар еді ғой. Дұрыс. Махамбетке байланысты. Осы Зейнолла Қабдолов айтады. Өмірдегі қасіреттің символы, өнер қасиеттің символы. Дәл сол секілді біз сондай бір ұйқасқа құрылған сөз айтуға құмар. Ғабит Мүсіреповті мақтаудың қажеті жоқ, онымен мақтануымыз керек дейді. Сәбит Мұқанов та Ғабит Мүсіреповті екеуі де солтүстік Қазақстанда дүниеге келген. Сәбит Мұқанов Пресновта дүниеге келетін болса, бұл кісі Жамбыл ауданында туды. Алғаш Ескіше ауыл молдасында оқиды, 14 жасында екінші Обаған деген жердегі нағашысының көмекшісімен орыс мектебіне оқуға түседі. Оны бітіріп, үшінші Пресногорьковтағы 2 кластық орыс мектебіне түседі. Осы Пресногорьковқа түсуінде оның ұстазы Бекет, аты кім еді? Фамилиясы? Өтетілеу. Бірден деседі. Шәңгере Бөкеев кімге көмектеседі? Бір ақынның шығармаларының шығуына көмектесетін еді ғой. Иә. Кімге? Өттік оны. Омар Қараш. Енді сол секілді, мысалы, бірінші кітабының шығуына кім көмектеседі? Мағжан Жұмабаевтың. Ғалымжан Ибрагимов. Сол секілді, яғни бірінші мектепке түсуіне жәрдемдескен кім, осы кім деген секілді нәрселер көп сұралады. Бекет Өтетілеуов. Оны ол өзінің этнографиялық әңгіме деген шығармасы бар, мана айттыңыздар ғой. Бұл басына өткен оқиғаларды өз өмірін әңгіме етіп жазған, сонда жазып кетеді. Сөйтіп, орыс мектебіне түсіп, 7 жылдық мектептің көлемінде білім алады. 1923-26 жылдары жалпы өте көп сұралатын сұрақтың бірі ол Орынбор қаласындағы жұмысшы факультеті. Жұмысшы деген енді рабочий ғой. Факультетті қысқаша бүйтіп айтады. Раффак дейді. Орынбордағы Раффатта оқыған деп келеді. Жарай ма? Иә. Одан кейін ол Омбыдағы ауыл шаруашылық институтына, алайда ол жақта бір-ақ жыл оқиды. Кейін баспасөз көркемөнер мекемелерінде қызметтер атқарады. Ол көп сұралмайды. Бірақ ерекше бір дүниесі, ол Қазақ КСР жоғарғы кеңесіне 6 рет КСРО жоғарғы кеңесіне кейін депутат болып сайланады. Яғни Қазақ КСР депутаты деген сөз, Қазақстанның депутаты бар, және ол кезде бүкіл КСРОның депутаты бар ғой. Айырмашылық түсініп тұрсыздар ғой, бүкіл КСРО деген сөз, бүкіл КСРО мемлекеттерінің депутаты деген сияқты. 6 рет Қазақстан депутаты болады да, Қазақ КСР-дің сол кездегі. Кейін 1962 жылы Қазақ КСР кеңесіне депутат болып сайланады. 1974 жылы оған социалистік еңбек ері деген құрмет береді, әдебиетті өркендеткені үшін. Социалистік дегеннің мағынасы социум деген, яғни мағынасы оның не еді? Қоғам. Естіп жатсыздар ма? Қызмет үшін әдебиет арқылы деп береді. Білім алу жолдары. 23-те жаңа Орынборда жұмыс факультетінде. СЖО болады, жақсы. F болады, Бекет Өтетілеуов. Жақсы. Сосын Қостанай уезінің деген ба? 2-сыныптық орыс мектебін оқуға түседі. Обағанда нағашысының көмегімен деп айттық қой. Жақсы.
Кәне, Роза бастай ғой. Білді ма? Ғабит Мүсіреповтің өміріне қатысты дұрыс берілген деректерді көрсетіңіз. 1918 және 19 жылдары Омбы қаласында мұғалімдер курсын оқиды. Бұл қате жауап. 1902-1985 жылдар аралығында өмір сүрген, бұл дұрыс жауап. Әкесі Бекен ашқан мектепте білім алады, жоқ. Бұл кімге қатысты? Мағжанға қатысты. Мәскеудегі журналистика институтын бітіреді, бұл қате. Мұхтар Әуезовпен бірге Абай журналын шығарысқан, бұл да қате, ол айтпады. Ол кімге қатысты? Мұхтар Әуезовпен бірігіп Абай журналын шығарысқан. Не, Міржақып еді? Міржақып Ахметпен. Иә, Ахметпен. Мүсіпбек Аймауытов, иә? Дұрыс па? Ұмытып қалдым ау. Мен де шатап жатқан болуы мүмкін. Әуезовпен бірігіп Бейімбет Майлин ба, Жүсіпбек Аймауытов па? Жоқ, Жүсіпбек Аймауытов дұрыс. Солтүстік Қазақстан облысы Жамбыл ауданында туған. Бұл дұрыс па? Иә, дұрыс. 35 жылдар бұл енді жаяу мұсаның өмір сүрген кезі негізінде. Ал қазақ газетін шығарады, ол кімге байланысты? Ахмет Байтұрсынов. Ахмет Байтұрсынов. Иә. Екінші сұрақ. Оқыған бізде Роза еді ғой, иә? Кәне Әлия оқи ғой. Қазақ жазушыларының арасында социалистік еңбек ері атағын алған тұлға ол Ғабит Мүсірепов. Қай жылы? Қай жылы? Бұл 74-те алды. Өліміне неше жыл бұрын? Өлімнен 9 жыл бұрын. Қай жылы қайтыс болды ол? 85-те. 85-те. Демек, өліміне неше жыл бұрын? 9 жыл бұрын. Солай ма? 11 жыл бұрын. 11 жыл бұрын. Ғабиттің әкесінің аты Мүсіреп емес? Махмұдұлы. Мүсіреп деген оның атасы болады қазір. Бір шығармасы бар, сонда ол кейіпкер болады. Ең алғашқы тұңғыш шығармасы ол Тулаған толқында. Ол толқын деп жатқанымыз 16 жылы кездегі дүрбелең кезіндегі толқын, халықтың толқынысы. Ол хикаят, яғни оны хикаят деп кейде әңгіме деп. Хикаят деген жалпы әңгімеге ұқсас. Алғаш Хабар газетінде жарияланады. Бірінші дүрбелең кезіндегі ауыл тіршілігі, екінші әйел тағдыры, үшінші сол азаматтық соғыстың өзі бейнеленеді ода. Жарай ма? Ең алғашқы 1927-28. Демек, шамамен шығармашылық жолын 25 жасында бастаған деген сөз. Дөңгелектеп алуға бола ма сөйтіп, егер 1902-де дүниеге келген болса? Солай ғой? Әңгімелері. Оның әңгімелері өте көп. Негізгілеріне тоқталамыз. Қос шалқар. Қос шалқарды былай еске түсіруге болады. Ол екі деген сөз ғой, қос деген. Күсен деген атта екі буынға бөлінеді. Ол сол күсеннің екі түрлі қоғамдағы екі түрлі өмірі, екі түрлі сезімі беріледі. Міне. Сол үшін қос шалқар деп атауға болады. Түсініңіздер ме? Қазақстандағы егіндік шабындық жерлерді бөліске салу кезеңі, қосым сынды байлардың малын баққан күсен секілді кедейлер артель болып ұйымдасу шындығы суреттелген дейді. Сонда кейіпкерлер қосым және күсен. Көбедегі көршілер 1929 және күсен 1930 бұл қазақ ауылындағы колхоздастыру кезіндегі қиыншылықтар айтылады. Жай ғана осылай деп береді. Бір адым кейін екі адым ілгері. Бір адым кейін екі адым ілгері деген сөз. Математикалық сауаттылықта сондай сұрақтар келеді ғой. Қалай? Артқа тартушылық қой үнемі. Бұл жақта колхоз керемет деп дамиын деп жатыр. Алайда олардың арасында рушылдық бар. Мысалы, сол кездегі колхоздың бастығы Рамазан, басты кейіпкері шығармасының. Және оның орынбасары Жанғайылар жақсы ниетті болады, колхоз дамытқысы келеді, алайда колхоздың басшылығына, өздеріне, тек қана өздерінің туыстарын тартады да, сөйтіп елдегі рушылықты
қоздырады. Бұл шығармада таптық күрес, астыртын әрекеттер, жаңа заман мен өктем қоғам өкілдерінің қарама қарсылығы суреттелді. Ал Сүгір Молда мен Есентай сияқты колхоз қоймасын өртеп, асыл тұқымды малдарды өлтіру арқылы жаулық әрекет жасайды. Бір адым кейін екі адым ілгері деген мағынасын түсіндік пе? Рамазан, Жанғали, Сүгір Молда, Есентай. Шұғыла. Мен бүгін Ғабит Мүсіреповті аяқтасақ деп ойлап жатырмын. Сол үшін сәл кейбір нәрселерді қысқа нұсқа айтып жатқан болуы мүмкін. Қатты көрмесін. Әлі ұлпаны бар ғой. Шұғыла. Жалпы шұғыла Ғабит Мүсіреповке байланысты көп сұралатын сұрақтың бірі, себебі ол оның азаматтық тұлғасын танытқан батыл шығарма деп айтады. Азаматтық тұлға дегеннің мағынасы қандай? Олардағы шындықты белгіленген ба сонда? Аштық. Өзінің 1932 жылы ол бесеудің хатын оқыдыңыздар ма? Иә, оқымыз. Сол бесеудің хатында Ғабит Мүсірепов қой негізі ұйымдастырушы. Сонда сол аштыққа байланысты ғой, Голжекиннің аштығына байланысты, сонда бұл азамат ретіндегі өзінің бір пікірі. Батыл шығарма дегеннің мағынасы сол. Түсініңіздер ме? Себебі сол кездегі үкіметке ол ұнамайтын шығарма деген сөз. 1932 жылы аштық кезінің қулық сұмдығын әшкерлеп, колхоз өмірінің бұлтарыс қалтарысын бүкпей ашық айтқан шығармасы. Бұл Ғабиттің жазушылық мәнерін, азаматтық тұлғасын татқан батыл шығарма, торғай даласының қырылған малы мен ашыққан ауылдардың ащы шындығын жол хикаясын арқау ету арқылы жеткізеді. Талпақ танау. Жалпы талпақ танау дегенде, танау дегеннің не екенін білеміз ғой? Неге ұқсайды бірден? Доңызға келеді ғой. Доңызға. Қазақ 4 түлік асырайды, алайда Доңыз асырамайды. Доңыз асырамайды, 5-ші түлік болып қазақ еліне, қазақтарға, орыстарға бағыну арқылы талпақты танау, яғни доңыз келе бастайды. Ол 1934 жылы жазылған. Оны қалай есте сақтаймын? Сәкен Сейфуллин 1934 жылы Қызыл атты жазды. Ал Ғабит Мүсірепов 34 жылы доңызды, яғни талпақ танауды жазады деп есте сақтауға болады. Жарай ма? Онда колхоз председателі Сәден деген адам көрші совхоздан елге өзінің үйіне шошқа алып келеді. Оны қазақтың шалы Есен бағады. Сөйтіп адамдар оған шошынып қарайды, жиіркеніп қарайды, себебі біз мұсылман мемлекеті болғандықтан ол бізге арам болып есептеледі ғой. Сол үшін осы жағдайларды көрсетуге негізделген. Автобиографиялық әңгіме бұл өз өмірі туралы шығармасы. Ол да бірақ әңгіме болып есептеледі. Осының барлығы айтып жатқандарымыз әңгімелер. Жарай ма? Шұғыла, талпақ танау, көк үйде көршілер, күсен, бір адым ілгері, қос шалқар, барлығы әңгімелер. Мұнда ол өзінің талабын қолдаған алғашқы ұстазы, манағы айтқанымыз Бекет Өтетілеуовті ерекше қаспен еске алады. Жапон болады. Жапонияда үлкен трагедия болады ғой, соғыс кезінде. Қандай еді екі қаласы? Хиросима, Нагасаки ма? Хиросима, Нагасаки. Мысалы біздегі Семей полигон. Ол полигонда ол жерде адам өмір сүрмейді, ол арнайы соған арналған. Ал Хиросима, Нагасакидің тарихта соншалықты қатты қалып қойғандығы себебі ол өмір сүріп жатқан халықтың үстіне тастай салады ғой бомбаны. Кәдімгі ол өмір сүріп жатыр, халық бар ол жақта, ескертілмейді, ештеңе істелмейді. Сөйтіп сынау мақсатында жібере салады. Соған байланысты жазған балладысы. Баллада. Бұл Жапонияның екі қаласында ядролық жарылыстың зардабын, қасіретін көз, арқа, тас сынды үш кейіпкердің аузымен баяндатады. Ғабит Мүсіреповтің аш-жалаңаш өмірді, ауыр шындықты көрсететін шығармалары Талпақ танау, шұғыла. Талпақ танау және Шұғыла. Сәден мен Есен? Бұлар талпақ танауда. Сәден асырап алады. Есенге бағады. Есен бағады. Талпақ танау. Қос шалқар әңгімесінің кейіпкерлері. Қос шалқар, екі буын. Қосым және Күсен. Қосым бай, Күсен соның қызметшісі. Дұрыс қой.
Келер жылы Бекет Өтетілеуов деп айтып жатса, демек ол қай шығарма? Автобиографиялық әңгіме. Боранды түнде. Енді боранды түнде оққан боларсыздар, иә? Иә, оққан. Қасым деген жігіт бір қызды ұнатады көрші ауылдағы. Алайда енді қалың мал беру керек қой. Сол қалың мал ретінде не сұрайсыңдар дегенде Қасымның күрең төбел деген аты болады. Жүйрік ат болады. Сол күрең төбелді бер дейді. Ал оны бергісі келмейді, онсыз болса онсыз түксіз қалады, яғни оны беріп қойса, барда нарда сол болады. Сөйтіп ол алып қашуды ұйғарады қызды. Ол әңгіме бірақ қыздың ауылына жетіп үлгереді де, қыздың аты Кәмен айтпақшы. Кәменнің жақындары оны естіп қалады да, қызды басқа туысқандарына басқа жерге жібереді. Сөйтіп олар жолға шығады, жолға шыққан кезде боран болады. Яғни негізгі оқиға боранды түнде болғандығы үшін боранды түнде деп аталып кетеді. Қатты боран болғаннан кейін Қайсардың көршісі кішкентай бала, жас бала. Сөйтіп оның адасып кетіп, дәл сол боран түнде адасып кетіп жүріп, бұйырған кетпейді деген сол ғой. Жаңа қыз жасырылған, Кәмен жасырылған үйге топ ете түседі ғой. Сөйтіп ол әңгімесін айтады, осындай шаруамен шығып едім, осындай жағдай жасап жатыр менің көршіме деп. Сөйтіп жаңа қыз жасырылған үй, жаңа бұнымыз дұрыс емес екен, ол әділетсіз емес екен деп, сөйтіп жаңа көршісінің Қайсардың келіншегін, болашақ Кәменді кішкентай балаға ұстатып жібереді. Сөйтіп сонда ол Қайсар мен Кәменнің үйленуіне себепші болады. Сөйтіп ағасының қалыңдығын кішкентай інісі алып қашып әкелген болады. Ауыл балаларда бізде түскен келін қайын жұртын өз атымен атамайды ғой. Сөйтіп ол кішкентай балаға Нешегім деген ат тергеу қояды. Ат тергеу. 1950-70 жылдарға әңгімелері. Осылар. Автобиографиялық әңгіме, Айгүл, сөз жоқ өмір, қаз қалпында, Италия, Жапония, Қасқырды атқан. Боран түнде әңгімесінің кейіпкерлері Бекберген және Бекберген. Игілік Жұман ол оянған өлкенікі. Алтай Қайсар ол сұлу шаштыкі тіпті. Рамазан дегеніміз мана колхоз бастығы. Боран түнде әңгімесіне қыздың қалың малы ретінде нені сұрайды? Күрең төбелді сұрайды. 50-70 жылдары жазылған шығармалар. Қасқырды атқан кім? Қасқыр, сосын сөз жоқ өмір деп айттық қой. Естеріңізде ме? Сөз жоқ өмір деп айттым әдейі. Иә. Өмір жорығы және сөз жоқ соның іздері. Мына жер. Сөз жоқ өмір және Қасқырды атқан кім? Ана туралы туындылары. Абырай Алтынсарин бірінші аударады ғой, Ушинскийден аударады, Крыловтан аударады әңгімелерді, кейін сосын өзі жазуға кіріседі ғой. Дұрыс па? Дәл сондай тенденция Ғабит Мүсіреповте де болады. Ол Максим Горкийдің екі шығармасын аударады, Адамның анасы. Оның атын қалай шатастырмауға болады? Адамның анасы, адам дегеннен человек қой. Ана оны өмірге алып келеді, рождение. Сонда адамның анасы деген сонда рождение человек. Сонда рождение человека деген Горкийдің шығармасын ол адамның анасы деп аударады. Және легенда о Тамерлане. О Тамерлан деген бұл жерде Әмір Темір болса керек. Жарай ма? Рождение о Тамерланені өлімді жеңген ана деп аударады. Сөйтіп, кейін соның ізімен өзі де мынандай шығармалар жазып бастайды. Ананың анасы елде барымта деген салтты білесіздер ғой. Барымта деген салт, сөйтіп барымта деген салтпен бала бидің қол шоқпары болады, жалпақ атты балуан. Сөйтіп ол қысқасы не керек, бір ауыл шабады ғой, жылқыларын айдап алып кетеді. Жылқыларын айдап алып баратқан кезде артынан жылқышы келе жатады. Ол жылқышыны мерт қылады, сөйтсе ол жылқышы
ананың анасындағы қыз бар ғой. Жылқылармен бірге бір қызды да барымталап алып кетеді, яғни жылқылармен бірге алдынан кезген құлды құл, күңді күң қылып алып кетеді екен, сөйтіп қызды алып кетеді, сөйтіп жылқыларын қуып келе жатқан жылқышыны өлтіреді, сөйтсе ол қыздың әкесі. Одан кейін қашып бара жатқанда, кетіп бара жатқан кезде 40 адам болады олар. 40 адам болып барлық жылқыны айдап бара жатыр еді. Ол біздің түсінігімізде қазіргідей жылқы бір 20-30 жылқы емес, бір ауылдың жылқысы деген сөз ол кезде 2000-3000 жылқы ғой, оны бір адам айдап кете алмайды. 40 адам келіп жатыр сол үшін. Сөйтіп артына бір қара көрінеді, сөйтіп қараса, бейшараның көйлегі жырым-жырым дейді. Ерні қырық тілінген, жарық-жарық, бірақ түйілген қабағынан от шашыраған көзінен жаның шошырлық дейді. Жалынған жоқ, сасқан жоқ, 40 жігітті билеп алып кетті. Сөйтсе, ол мынау қыздың анасы. Қызды алып кетті. Әй, сен кімсің дегенде, мен бе? Мен анамын деп жауап береді екен. Түсініңіздер ме негізгі сюжетті? Басында сөйтіп әкеткен ғой негізі. Қолдан қолға өтіп ең соңында жылқышы қайтып кеткен ме анасы? Иә, өзінің басынан өткен оқиғасын айтып берді. Сондай ма? Мен сәл есімде қалмапты ол жерлер. Мүмкін егер оқыған болсаңыздар, естеріңізде қалса осылай шығар. Ашынғаннан енді мен бұны осылай есте сақтауға ұсынам. Ашыну дегеннің мағынасы бір нәрсеге ашулану ғой. Ашынып кетесің ғой. Неге ашуланады? Басқаның байларының балдары бармай жатқан кезде сол ауылдың қара сақалдарына, қара сақал дегенді ақсақал дегенмен байланыстырыңыз. Ақсақал жақсы образ, қара сақал нашар образ ғой енді. Қара сақал оның жалғыз баласын, жасы негізі кішкентай, бірақ ол асырып айтып 16 жылғы тыл еңбектеріне адамды алады ғой. Білесіздер ғой, Иә, білеміз. Дүниежүзілік соғыс болған кезде адам алады. Сөйтіп майданға алып бара жатқан кезде соған ашынып анаған, сөйтіп оған қапия пышақ жұмсайды. Сөйтіп 17 ай отырып шығады. Кейін большевиктердің көмегімен түрмеден босатылады. Сонда қапия ашынады. Ананың арашасы. Бұл Нағимаға байланысты Антонов деген ақ бандылардың өкілдері. Ол жерде енді ақтар мен қыздар арасындағы соғыс қой. Романовтар әулеті ғой қысқасы. Сөйтіп ақ бандылар ауылға шабуыл жасайды. Сол кезде ол соққыға жығады Нағиманы, жан азабына шыдап бағатта, кейін сол Антоновтың өзінің солдаттарын командиріне, яғни Антоновқа қарсы қояды да, солдаттардың барлығын бұрынғы жау жағы Қызыл армияға қосып береді. Түсініңіздер ме? Ақтар мен қыздар арасындағы соғыс бейнеленген Мүсіреповтің әңгімесі десе, ананың арашасы. Төңкеріс кезіндегі, ұлт азаттық көтеріліс кезіндегі қамтылған болса, ол Ашынған ана. Ал Ұлы Отан соғысына байланысты екі әңгіме жазады. Ол Ер ана және Ақлима. Ер ана дегеніміз Наталья. 1942 жыл. Бұда Наталья өзінің немересімен жаудың қоршауында қалады. Бірақ партизандар олар қарсы соғысты, сөйтіп партизандардың көмген минаны жарады ол. Неміс офицерлер орналасқан мектебін өртейді, сөйтіп ормандағы партизандарға қарсы қосылады. Оның ерлігі сол, ол өзі үшін емес, немересі үшін үлкен ерлікке барады. Яғни бәлкім өзі болған кезде ода бір қатты мотивация болмас еді. Ал бұл жерде мен немеремді тірі алып қалуым керек деген оның аналық инстинкті сондай үлкен іске барғызады. Негізгі айтқысы келгені Мүсіреповтің осы. Ақлима. Ақлиманың әңгімесін, Ақлима ұқсас әңгімелер негізі бізде көп қой. Ондай бір әңгіме бар ғой, соғыс бітеді, одан кейін үйіне хабарласады ата-анасына телефонмен. Мен соғыс бітті, мен қайтып келе жатырмын, осындай қаладамын. Енді менің сұрағым бар, менің бір досым бар, өзі мүгедек, соны өзімен алып барсам бола ма дейді. Естіпедіңіздер? Естіген сияқты. Иә, сөйтіп ата-анасы айтады, енді ол мүгедек қой, қайтесің, ол досыңды тастап кет. Ертең оны біз баға алмаймыз, ол мүгедек болғандықтан енді біз оған бүкіл жағдайын істеп беруіміз керек, онсыз да барлығы керемет болып жатқан жоқ. Сол мүгедекті қайтесің, қой дейді. Сөйтіп жарайды дейді, бірнеше күннен кейін сол үйге хат келеді. Сөйтсе мүгедек досы деп айтып тұрғаны ол баланың өзі екен.
түсіндіңіздер ме? Яғни мен ата анама керекпін ба керек емеспін ба деп хабарласып тұр ғой, бірақ мен емес досым деп таныстырады да. Түсіндіңіздер ме? Сол секілді оқиға ғой бұл жерде де. Қасым деген баласы болады. Қасым деген баласы соғыстан қайтпаса керек, ал оның мүгедек болып оралған басқа бір Сапар деген жігітті ол өз баласы Қасымнан киім көрмей асырап алады. Үшін Ақлима. Жарай ма? Оны қалай есте сақтап болады? Ақ деген ақ жүрек қой енді. Ақ жүрек болмаса олай етпейтін еді ғой, біреудің мүгедек баласын асырап алып өз баласынан киім көрмей бағу. Ассоциация ретінде айтып жатырмын. Горкийден аудармалары өлімді жеңген ана. Орысшасы легенда Темірлане. өлімді жеңген ана, ал адамның анасының орысшасы Рождение человека. Жарайсыңдар. Ананың анасы әңгімесінің кейіпкерлеріне сай келетіні үлгермейді. Не ғой, так. 40 жігіттен қаймықпай қызын құтқарып алатын ана. Осы болады. Партизандар күнге минаны жаратын кім еді? Енді соғысқа байланысты 42-ші жыл жазылған. Наталья, ер ана. Мүгедек баланы асырап алады. Ақлима, жүрегі ақ. Баласы үшін түрмеге түседі. Ана ғой 17 ай отыратын кім еді? Ашынады. Ашынған ана. Ашынған ана демек Қапия. Солдаттардың Қызыл армияға қосылуына көмектеседі. Ақтар. Ақтар мен қызылдар. Нема? Ананың арашасы. Ананың арашасы. Кейіпкер? Кейіпкер Нағима. Нағима. Ауру немересін жау сүлесінен құтқарып шығатын. Партизандар деген сол ғой енді манағы. Наталья ғой. Наталья, ер ана. Өз ұлын сарыла күтеді, бірақ ол келмей қалады. Сөйтіп басқаны асырап алады. Ақлима. Неміс офицері орналасқан мектепті өртейді, тағы да манағы ол ер ана Наталья. 41-42 жыл жазылған шығармалары, әңгімелері. Ақлима және ер ана. Ер ана. Романдар, қазақ солдаты. Біздің бір 10 минуттай уақытымыз қалды. Дұрысында қазақ солдаты роман болмас бұрын 1945 жылы қазақ батыры деген басында повесть болып шығады. Повесть пен романның айырмашылығын білеміз ғой. Кейін ол өңделіп 1953 жылы қайтып басылады, қазақ солдаты деп өзгеріп, бірақ ол кезде ол роман болып жазылады. Жарай ма? Бұл бірінші роман. Ең алғашқы роман және қазақ солдаты. Одан кейін Оянған өлке. Жұман Игілік. Бұл Жұман мен Игілік, Рязанов пен Ушаков секілді адамдардың арасындағы неге негізделеді жаңа? Текетіреске. Оянған өлкенің жалғасы ретінде жат қолында. Мен оны былай есте сақтаймын. Оянады, оянса жат қолында екен деп. Жарай ма? Кездеспей кеткен бір бейне, бұл негізгі прототипі кім еді? Сәкен Сейфуллин. Сәкен Сейфуллиннің рөлін кім ойнайды? Еркебұлан. Кім еді? Аты Еркебұлан, шығармады. Шығармадағы Сәкен Сейфуллиннің орнына Еркебұлан болады. Ол шығармасы үшін ол 1968 жылы Қазақ КСР мемлекеттік сыйлығын алады. Сонда 74-68 жылы мемлекеттік сыйлық алады. 74 жылы социалистік еңбек ері деген сыйлық алады. Жақсы ма? Ассоциация болсын деп айтып жатыр. Екі сыйлық алған. Яғни қандай сыйлықтар алды деп сұрауы да мүмкін. Білесіздер ғой, бізде түрлі сұрақ келе береді. Ұлпан романы. Бұл да басында повесть болып шығар 75 жылы. Тағы да 45-тен 50-ге дейін 5 жыл өткен кезде болып еді ғой. Бұл да дәл солай. Ол да 80 жылы қайтып роман болып жазылып шығады. Бұл Ұлпан, бұл роман деп айттық, және осыған дейін ана тақырыбының барлығы әңгімелер еді ғой. Ал бұл болса роман. Сондықтан ана тақырыбындағы шығармалардың жиынтығы деп айтады оны. Жарай ма? Бұл бір ғасырлық қазақ өмірін сипаттаған. Мысалы, Абай жолы қанша ғасырлық өмір сипаттайтын еді?
Жарты ғасырлық, себебі Абай Жарты жарты ғасыр өмір сүреді ғой. Иә? Ал бұл бір ғасырлық дейді, бір сол кездегі қалың мал беріп қыз айттыру өз басында болады. Иә? Бай мен кедей сол кездегі ол ауылдағы көрініс, ел арасындағы жер дауы, жесір дауы, осы жағдайлар сипатталады. Есеней деген қысқасы керей уақтың басшысы болады ғой. Қаталдау, орысша грозный деп айтады ғой. Сондай адам болады, көп нәрсеге жібей қоймайтын, жұмсай қоймайтын. Сөйтіп оның Артықбай деген ескі досы болады. Сол Артықбай дегеннің қызы болады, Ұлпан деген. Сол Ұлпанды Түлен деген адамның баласы алып қашып кетіп баратқан кезде, алып қашайын деп жатқан кезде, Артықбай, яғни қыздың Ұлпанның өз әкесі бұрын соғысқа қатысқан батыр адам болған, алайда сол соғыс кезінде омыртқасын жарақаттап мүгедек болып қалады. Қызын қорғай алмайды ғой. Осы кезде оған көмекке Есеней келеді. Сөйтіп Есеней құтқарып, амалсыздан сол қызын Есенейге беруге мәжбүр болады Артықбай. Сөйтіп Есеней мен Ұлпан үйленеді. Ұлпан үйленгеннен кейін менің Есенейім деп оны жақсы көреді, құрметтейді. Енді қараңызшы, негізі былай жалпы логикаға келе бермейді ғой. Әкесіндей адам ғой негізі. Ойлап қараңызшы, Есеней. Дұрыс қой, енді әкесінің ескі досы болсын, әкесіндей адам ғой демек. Бірақ соған жар болады. Оған жар болады, жақсы көреді. Сөйтіп Есенейдің белгілі бір дәрежедегі қызметін Ұлпан атқара бастайды. Бұл жердегі айтып тұрған идеясы мынау, мысалы, ер ана Наталья ол немересін құтқарды, ананың анасы өзінің қызын құтқарды. Дұрыс қой. Яғни сол бір адамның ғана анасы болды ол. Ал не үшін Ұлпанды жиынтығы дейді? Себебі Ұлпан сол өзі тұрған, Есеней басқарған бүкіл керей уақтың анасы болды. Солардың барлығына көмектесті. Ұлпан романын оқысаңыздар, қазір біз көп балалы аналар, басқа Нұр Отанның алдына барып өзінің жоғын сұрайды ғой. Ұлпанға келіп сол айтатын болған. Менің анауым жоқ, мынауым жоқ деп Ұлпанға барады. Ұлпан болса сол Есенейдің дүниесінен соны беретін болған. Сол үшін бүкіл ауылдың анасына айналады. Жалпы бұл түсінікті. Сөйтіп ақыры ол Торсанның жауыздығынан қаза болады дейді. Ал Торсан деген Есеней екеуінің қызы болады. Бибіжахан деген. Оны Бибіжахан, оны Біжікен деп айтады. Еркелетіп айтып кеткен ғой. Ол Біжікенге Торсан деген жаман ниетпен тиеді. Яғни Есенейдің тағына мен отырайын, сол арқылы мен болыс болайын деген ниетпен тиеді. Сөйтіп ол ниетіне ол жетеді де, сол арқылы басшы болады. Бірақ оның жаман ниетін білгеннен кейін қызы Біжікен бір күн қатты ауырып, сол құшектен қаза табады дейді. Алайда Торсанның өмірде қатты бір жолы болмайды. Біжікен қайтыс болғандан кейін, 40-нан кейін ақ басқа бір Жәуке атты қызды алады. Алайда ең соңында оның бұл қорлығына шыдамаған Ұлпан да қайтыс болады. Бірақ шаңырағы тоз-тоз болып, әкесінің залымдығына шыдамаған баласы өзін өлтірген дейді. Ал бұл жерде екі қызық кейіпкер бар, ол Түрікпен және Шынар. Түрікпен Мүсіреп деген, осы Ғабит Мүсіреп дедік қой, Мүсіреп деген яғни жазушының ол атасы. Ал Шынар болса, соның атасының жары, яғни әжесі деген сөз. Сонда ол ата аузынан естіген әңгімесін жазып тұр ғой, әңгіме қылып. Түсіндіңіздер ме логикасын? Өзінің жақынының атынан естіген әңгімені әңгіме қылып жазған шығармасы десе, осында романды айтуыңыз керек болады. Түрікпен Мүсіреп атасы Есенейдің жолдасы, досы болады. Көп жолды тығырықтан жол табатын ақылды жан болады. Алғаш жігіт болып келіп арыз айтқан Ұлпанның қыз екенінде байқап, Артықбай алдында айыпты болған Есенейге ақыл айтып жол көрсеткенде осы жан дейді. Енді бұл шығармада қазақ қоғамына жаңашылдық кіргізуші әйелдер деп сұралады. Ол біріншісі Шынар, Түрікпен Мүсірептің әйелі және Ғабит Мүсірептің жары. Екінші Ұлпанның өзі. Сонда Ұлпан, Шынар екеуі келеді. Жақсы ма?
Ал Артықбайдың кім екендігін айттық. Солай ғой. Бізде аты аталмаған бір-ақ адам бар, ол Мырзаш. Мана Түленнің баласы деп айттық қой. Ұлпанды айттырғысы, алып қашып кеткісі келетін. Сол Мырзаш. Жарай ма? Шығарма немен аяқталады? Ұлпанның Қозы көрпеш баян сұлудың Аягөз деген жерде кесенесі бар ғой. Сол секілді Ұлпанның да басына барып жазушы қош айтысып кетуімен осы оқиға аяқталады. Жарай ма? Ғабит Мүсіреповтің поэмасы дейді. Енді қараңыздар. Мына кездеспей кеткен бір бейне бұл прозалық поэма деп аталады. Яғни өлеңмен жазылған, қара сөзбен жазылған поэма. Жарай ма? Байланысты. Қазір 3 минуттай қалыпты. Мына сұрақтарды мен өздеріңізге жіберемін, драмалық шығармаларын түсіндіріп тастаймын. Енді Ғабит Мүсіреповтің негізгі көп сұралатын тағы бір дүниесі ол драмалар. Қыз жібек, Қозы көрпеш баян сұлу ол негізгі жырлар, лириопостық. Ол соны пьесаға айналдырады. Қараңыз, Қыз жібек басында пьеса болады, кейін Қыз жібекке ол опера жазады. Жарай ма? Бірінші, екінші. Мынадан кейін мынау. Естерін қараңыздар. Қозы көрпеш баян сұлу басында жыр болады, одан кейін Ғабит Мүсірепов оған пьеса жазады, кейін ол балет жазады оған. Балетінің либреттісін жазады. Жарай ма? Амангелдіні Бейімбет Майлинмен бірігіп жазғандығын оны білеміз. Дұрыс қой? Білесіздер ме оны? Айттық қой. Иә. Бейімбет Майлин екеуі бірігіп Амангелді деген пьеса жазады. Бұл Амангелді Иманов 1916 жылғы көтеріліске байланысты. Торғайдағы. Кейін сол Амангелді фильмі киноға айналады. Оны да білесіздер. Одан кейін Махаббат туралы дастан атты көркем сурет және 2 сериалы Қыз жібек жыр болды, одан кейін пьеса болды, одан кейін опера болды, енді ол 2 сериалы фильмге айналады. Оны да сценарийін жазған Ғабит Мүсірепов. Жарай ма? Қиын емес негізі есте сақтау. Ал әдебиет мәселелеріне байланысты мен оны былай есте сақтауға болады. Заман, әдебиет, сурет. ЗС. Заман, әдебиет, сурет. Жарай ма? Енді Ғабит Мүсіреповке байланысты не айтуға болады? Айтылмай кеткен. Оянған өлке. Оянған өлкені қараңыздар. Келістік па? Келесі сабақта мен бір ашық тест жіберемін сіздерге. Сол бойынша бүкіл жауаптарын тапсаңыздар. Жарай ма? Сонда. Бірінші тапсырма. Сәбит Мұқанов және Ғабит Мүсіреповтің тесті. Мынау қазір тапсырмаларды мен сурет қылып сіздерге жіберем. Тесті, одан кейін ашық тест жіберем. Ол ертеңде неміз бар ғой, біздің әдебиетіміз бар ғой. Ертеңге үлгересіздер ма осы тестті? Менің ойымша үлгересіздер. Қалай ойлайсыздар? Оқушылар? Үлгереміз десек үлгереміз. Жақсы. Ендеше, осы тест толығымен үйге және Мүсіреповтің видеосын қарау. Келістік па? Ағай, бұны сіз өзіңіз жібересіз, әлі неге шықпаған платформаға? Болды, жақсы, өзім жіберем. Жақсы. Ендеше ертеңге дейін. Ертеңгі сабағымыз сол бұрынғы уақытта бола берсін бе, әлде қалай? Жақсы. Мұрат ағайларыңызбен сөйлесеміз, сол уақытша. Бүгінше сау болыңыздар. Балдарыңыз тағы да құтты болсын. Ертең жолығамыз. Жарай ма? Тапсырманы жіберем.